Қытайдағы Ішкі Моңғол автономиялы аймағында үкіметтің жаңа саясатына қарсы наразылық шаралары өтуде. Бұл Моңғол автономиялы аймағындағы күтпеген әрі сирек жағдай. Құқық қорғау ұйымдарының мәліметіне қарағанда, мыңдаған моңғол азаматтары үкіметтің тіл туралы жаңа саясатына наразылық білдіріп, мектептердің алдына жиналған. Өткен аптаның соңында басталған наразылық шарасына осы жазда жолға қойылған автономиялы региондағы білім берудегі жаңа саясат түрткі болған. Білім берудің жаңа саясаты бойынша Ішкі Моңғол автономиясындағы орта бастауыш мектептердегі оқыту тілін моңғол тілінен біртіндеп қытай тіліне ауыстыру көзделген. Бұл жайында kazakhtimes.com ақпараттық көзінің тілшісі Естай Бошжан мәлім еткен болатын. Аймақтағы моңғолдар Бейжіңнің тұрақты әрі жүйелі түрде жүргізілген ұлтсыздандыру саясатының ең айқын көрінісі осы дейді. Олар қазірге дейін сақталып тұрған өз ана тілін ұлттық бірегейліктің соңғы жұрнағы санайды. Сондықтан да үкіметтің бұл саясатын шектен шығу деп есептейді. Бір сөзбен айтқанда, олар моңғол тілінің біртіндеп жойылып кетуінен алаңдайды. Әлеуметтік медиа платформаларында тарап жатқан мәліметтерден моңғол ата-аналар мен оқушылардың мектеп алдында жиналып, бейбіт наразылық шараларына шығып жатқанын көруге болады. Олар наразылығын моңғол тілінде ән айтып, ұрандау арқылы білдіруде. Кейбір бейнежазбаларға қарасақ, мектеп оқулықтарындағы моңғол тілінің жоқтығы ата-аналардың наразылығын тудыруда. Әлеуметтік желілерде жұртты тебіреткені, моңғол тілі біздің ана тіліміз, біз өлсек те моңғолмыз деген ұран топтық адамның жанайқайы болды. Ал бұндай жазбалар қытайлық әлеуметтік желілерден лезе жоғалып кетті. Бұл Қытайдағы интернет цензурасының қаншалықты ауқымды екенін көрсетеді. Бұрын аймақ білім басқармасы ата-аналардың наразылығын сейілту мақсатында мәлімдеме жасаған болатын. Мәлімдемеде моңғол және корей тілдері қолданылатын оқу құралдарының өзгеріс қалатындығын айтқан. Оған қоса қолданыстағы қос тілде білім беру жүйесінің еш өзгеріссіз қалатынын айтқан. Бұған қарамастан өңірдегі көптеген моңғол ата-аналар жаңа оқу саясатына наразылық танытып, балаларын мектепке жібермеуге шешім қабылдаған. Жергілікті шенеуніктер ата-аналарға қоңырау шалып, балаларын мектепке жіберуге үгіттеп жатқан туралы да мәліметтер бар. Ұзақ жылдардан бері коммунистік Қытай билігі ел ішіндегі аз санды ұлттар қоныстанған аймақты ұлтсыздандыру саясатын баяу жүргізіп отыр. Тілдерді дамыту, салт-дәстүрді қорғау туралы бағдарламалар да болған. Алайда Қытай билігіне Ши Жиншиңнің келгеннен бері Қытайдағы барлық ұлтты ел халқының 91%-нан астамын иеленетін хан ұлтының мәдениетіне толықтай біріктіру үрдісі қарқынды әрі күштеп жүргізіліп жатыр. Аз санды ұлттардың тіліндегі білім беру және ақпарат алмасуға деген еркіндік Шыңжаң жерінде әлде қашан шектеліп қойған. Жергілікті қазақ, ұйғыр тіліндегі газет журналдардың шығуы біртіндеп азайтылып, қазақ тілінде білім беру толығымен жойылған. Алайда өңірдегі жергілікті халық бірнеше жылға жалғасқан күшті цензура, қатаң бақылаудың, басып жаншудың нәтижесінде үкіметтің бұл шешіміне наразылық білдіруге де шамасы жетпей қалған. Қытай үкіметі мен Қытай коммунистік партиясының жоғарғы лауазымды өкілі Ішкі Моңғол автономиялы регионына жасаған сапары кезінде шекара өңірлерінің тұтастығы, ұлттар ынтымақтастығы, қоғам орнықтылығы тақырыбында баяндама жасап, Ши Жиншипиннің жаңа дәуірдегі қытайлық үлгідегі социализм идеясын насихаттап кеткен. Бұл туралы Шинхуа ақпараттық агенттігі хабарлаған болатын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.